Бүгін бізде Орал қаласында кезекті салымшыларымыз өз баспанасының кілтін алып жатыр. Бүгін 19 наурыз 21 жыл. Аты жөніңізді және қандай баспана алғаныңызды, қай қаладан алғаныңызды бөлісіп айта кетсеңіз. Мен Батыс Қазақстан облысы Сырым ауданы, Сырым ауданы Жымпиты ауылдық округінде тұрамын. Есімім Боранбай, фамилиям Сагидуллин. Осы Орал қаласынан, орталығынан екі бөлмелі үй алып жатырмын. Бағасы Машалла. 9 миллион. Машалла. Ал енді мынау Рой кооперативіне мыңда бір көп рахметімді айтамын. Жаңағы өсімсіз несиеменен осындай үйді алып беріп жатқанына мыңда бір рахмет отбасымыздың атынан Арген Орынгалиевичке және Венера ханым, Гүлшат қарындасымыз біраз бізге қызмет етті. Сіздердің еңбектеріңіз жемісті болсын, отбасыларыңыз аман болсын. Осы Рой кооперативі ары қарай дами беруіне шын жүректен тілектеспін. Рахмет, аға. Баспанаңыз құтты болсын, іші тек берекеге, бақытқа толы баспана болсын. Құтты болсын тағы да. Рахмет Алғысымыз сіздерге. шексіз, ризамыз. Бәріңізді осы Ройға шақырамыз. Рахмет.